Европалық одақтың 27 елі болса, оның 26-сы Израильмен қару бойынша сауда саттықты толығымен тоқтатуды қолдаған. Және 1 миллионға жуық тұрғыны Евродақтың петиция жариялаған, петицияға қол қойған, яғни Израильмен қандай да бір сауда саттықты толығымен тоқтатуды қалаған екен. Негізі Испания бұндай Израильмен қару бойынша сауданы тоқтатқанына тура 2 жыл болды. Евродақтың басқа да елі осы Испаниядан үлгі алатын сияқты. Жалпы Европаның, әсіресе Испания, өзім болған Испания, өзім жүрген Испанияда әлеуметтік зерттеулер үнемі халықтан сұралып отырады. Сол кезде бюджеттің мол бөлігін көбінесе қаруға алуды қолдамайды. Сондықтан олар Израильмен әсіресе қару саудасын толығымен тоқтатуды жауап берген. Сол бойынша осы жолды таңдаған Испания. Сондықтан да Испанияның билігі, оның ішінде Педро Санчес, королі бар Испанияның, патшасы деп айтқанымыз дұрыс болар. Патша әрине саяси жағдайларға қатыспайды, бірақ Педро Санчес Испанияның премьер-министрі осы 45 күн бұрын Иранға қарсы Израиль мен ақш соғыс бастағанда да өзінің аспанын беруге қарсы болды және қаруын беруге қарсы болды. Сонымен қатар Израиль мен сауданы толығымен тоқтатқан қару алмасу бойынша 2 жыл бойы енді Европаның 27 елі де осыны қайталайтын сияқты. Бірақ 26 елі иә деп жауап бергенмен, ол кезде Орбан болған, Мажарстанның премьер-министрі, ол жоқ деді. Сондықтан да енді қазір Евродақта мықты бір заң бар. Барлық елдің сыртқы істер министрлігі, яғни барлық ел нақты жауап бермей, бір ел шетте қалатын болса, иә деп, жоқ деп, бір ел жоқ дейтін болса, бұл қарар, бұл заң қабылданбайды. Сондықтан енді қазір Мажарстанның Орбаны жоқ. Орбан Израильмен өте жақсы қарым-қатынаста болған. Енді қазіргі Петер Мадияр деген жаңа премьер-министрі иә деп жауап беретін болса, онда Евродақ, Европаның елдері Израильмен қару бойынша сауда-саттықты тоқтатуы мүмкін. Және Иран-Израиль ақш арасындағы соғысқа келетін болса, қазір соңғы тәулікте Трамптың 1 сағатта, сіздерге айттым, 7 мәлімдеме жасағанын, оның ішінде Иранға қарсы Иран Ормұз бұғазын ашқан туралы және ол Ормұз бұғазды Иран бұғазы деп жазып жібергені әлеуметтік желіде өте қатты талқылануда. Және Иран парламентінің спикері Трамптың барлық жазбасын қате деп айтты, өтірік деп айтты. Сондықтан да екі ел арасындағы қазір қарама-қайшылық қайтадан үдеп тұр. Өйткені соңғы тәулікте Иран өзінің бұғазы арқылы, Ормұз бұғазы арқылы өтіп бара жатқан Үндінің 2 танкерін жаңағы атқылады деп айтуға болмайды тікелей, бірақ ескерту жасады. Егер өтетін болсаңдар бұғаздан, біз сендерді атқылаймыз. Сондықтан Үнді туының астында деп айтқанымыз дұрыс. Үнді туының астындағы 2 мұнай танкері кері қайтарылуға мәжбүр болды. Армысыздар ағайын, сәлем достар, есім Аида Қыдырбай, менің арнама қош келдіңіздер. Біз әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісіп жүрмін. Сіздердің пікірлеріңіз мен үшін маңызды. Арнама жазылып қойыңыздар. Қазір ақпараттық соғыстың да жүріп тұрған кезеңі, сондықтан да ана тілдегі, қазақ тілдегі ақпараттардың да айтылғаны маңызды. YouTube-тың алгоритмі бойынша сіз көріп отырып осы арнама жазылсаңыздар, қандай да бір пікірлеріңізді білдірсеңіздер, бұл арнаның қажет екені көрінеді және бұл ақпаратты басқа да адамдардың, басқа көптеген адамдардың көруіне жол ашылмақ. Енді Украина Ресей арасындағы соғысқа келетін болсақ, қазір Украинада соңғы 1 тәулікте 1000-ға жуық Ресейдің әскері қайтыс болғанын айтты. Оны айтып отырған Зеленский. Зеленский жалпы соңғы кезде сандарға қатысты көп мәлімет айтып жүр. Әсіресе осы наурыз айында 35 мыңға жуық Ресейдің әскері Украина жерінде қаза болды деді. Жалпы жыл басынан бері 89 мың әскер деді. Ал жалпы соғыстың 5 жылында 1 миллион 300 мың адамның Украина жерінде қаза
тапқан туралы мәлімет айтылды, және Зеленский барлық осы сандарды растайтын дәлелім бар деді қолында. Дей тұрғанмен де қазір Евроодақтың өз ішінде Зеленскийдің жаңағы Украинаның босқындарын қабылдайды ғой Евроодақ. Мысалы, мен де Украинада соғыс басталған кезде осы елге, Европаға босқын ретінде келгенім бар. Босқын ретінде келмесең, Қазақстанның паспортымен Евроодақта шынген керек болады. Бірақ Евроодақ Украинада тұрған азаматтарға, 5 жылдан бері тұрған азаматтарға мүмкіндігінше көмек жасап, соғыстың зардабын тартқан адамдардың қатарына қосқаны бар. Яғни тек қана Қазақстан емес, барлық мемлекеттер Евроодақта тұруға мүмкіндік алды. Бірақ соңғы кездері мигранттарға Евроодақтың саясаты қатайған сияқты, және бір қатар ел, Германия оның ішінде, Зеленскийға тіке қарата жасы келіп тұрған соғысатын, яғни мобилизацияға келетін босқындарды, ер адамдарды өз еліңе қайтар деген риториканы ұстауда. Өйткені бәрібірде қазір соғыс әлі жалғасатын болса, әрине ресурс қажет, және Евроодақта, мысалы Германия сияқты елдер әрине босқындарға қаржы төлейді. Мысалы, Брюссельде де әр босқынға, баласына қаржылай көмек көрсетеді. Мен өзім қаржылай көмек алмаймын. Құжат бойынша әрине олар соғыстың зардабын тартқан адам ретінде Европаға тұруға рұқсат етіледі. Жалпы босқындардың ең үлкен мәселесі, босқын болсын, мигранттардың ең үлкен мәселесі әрине осы Европада заңды тұру. Енді заңды құжатының болмаса, онда барлық мигранттарды елге қайтару бойынша қазір Евроодақ, Европарламент, Еврокомиссия шешім қабылдады. Сондықтан егерде құжаты болмаса, ол 1 миллионға жуық адам деген ақпарат бар. Бірақ мен ойлаймын, одан да көп, 4-5 есе көп болуы мүмкін. Әрине барлығын енді тырқыратып еліне қайтарады Евроодақ. Және соңғы тәулікте осы Киевте тағы бір қайғылы жағдай орын алды. Террорист дүкенге кіріп оқ атқан, және 6 адам қайтыс болды, оның ішінде бала бар. Өте өкінішті. Қазір соғысты дәріптеу деген сияқты дүние көп болып кетті. Өзім оқып жүрем әлеуметтік желілерде. Украинаның мықтылығында, Украинаның өзінің елін, жерін қорғап тұрған шексіз ерлігінде менің күмәнім жоқ. Дей тұрғанмен де әрине қандай да бір соғыс елді артқа қарай тартатыны мәлім. Елдің ішінде, білесіздер, Украинада соғыс енді басталған кезде қарудың бәрін таратқан. Өйткені жаңағы Киев өңіріне дейін келді ғой Ресейдің әскерлері. Сол кезде мүмкіндігінше әр азамат өзінің жанұясын қорғауға мүмкіншілік алу үшін қару таратқан Украина билігі. Сол бір жағынан ол дұрыс болды, екінші жағынан әрине таяқтың екі ұшы бар. Енді қазір соғыстың 5 жылында әбден шаршаған халық осындай жағдайға барып жатқан шамасы бар. Халық деп айтуға келмейді, бірақ бұл террорист нақты. Украинаның бақ құралдары жазып жатқандай Мәскеуде туылған екен, бірақ қазір енді тағы қайталап айтуға тура келеді. Нағыз ақпараттық пропаганданың жүріп тұрған кезеңі, екі тараптан да пропаганда бар. Мен ойлаймын, бәлкім шынымен де құжатты көрмейінше, көзім жетпейінше мен бұл ақпаратқа сенбеймін. Мәскеуде тудымады ма, бәлкім осындай соғыс кезеңде халық әбден шаршап отырған тұста осындай ақпарат таратып жіберуі де мүмкін Украина жақ. Дей тұрғанмен де қазір шынымен де әсіресе әскерлердің өте қатты психологиялық жағдайлар байқалады. Олардың мәселен соғысып келгеннен кейін қалыпты өмірге ену өте қиын. Сондықтан да көп ажырасу бір бөлек, өйткені 8 миллион, 9 миллионға жоқ украиналық босқындардың Евроодаққа қашқаны бар. Олардың күйеулері мысалы Майданда, олармен қайта бір шаңырақтың астында өмір сүру өте қиын. Сондықтан да Украинаға ертең соғыс біткен күннің өзінде де халықтың жан жарасын емдеу үшін Украина билігіне өте қатты тер төгуге тура келеді. Дәл қазір әрине Украина батыр, Украина мықты, бірақ ішкі жан дүниесіне үңіліп қарасаң, бұл елдің қайғы қасіреті өте көп. Оны жазу үшін, оны ел қатарына қосу үшін, қайтадан халықтың еңсесін
көтеру үшін, барынша қауіпсіз ету үшін көптеген жыл керек менің ойымша, және қаржы керек, мүмкіндігінше емдеу керек. Тек қана соғысқа қатысып келген адамдар емес, үйінің отбасының ішінде соғысқа барған адамдарын да емдеу керек. Мысалы, әйелі де мысалы соғысып келген күйеуімен қалай сөйлесу керектігін білмейді көп жағдайда. Мен журналист ретінде мәселен соғыс көрген, қан көрген адамдардан сұхбатты қалай жазу керек екенін де басынан бастап үйренуге тура келді. Осындай жағдайдың болып жатқаны рас. Сондықтан да енді қазір әрине Украина тарапы мүмкіндігінше менің қолымда дәлелім бар, Ресей әскері мына жерде Украина жерінде қырылып жатыр деген күннің өзінде де жағдай шынымен де солай. Соңғы кезде Украина тарапы Ресейдің мұнай зауыттарын, энергетикалық нысандарын, Туапседегі мұнай порттарын, Туапседегі мұнай өндіру зауыттарын және Приморскада мұнай порттарын атқылау үстінде әлі де жалғасып жатыр. Мен ойлаймын, қазір одан да көп атқылау болады, өйткені барынша мүмкіндігінше Ресейді тоқтату үшін оған шығын келтіру қажет екенін айтады Зеленский. Ал енді Евродақ мүмкіндігінше қазір енді Мажарстанның премьер-министрі ауысты, 90 миллиард евро көлеміндегі көмекті Украина өте қатты күтіп отыр. Мүмкіндігінше ары қарай қаруды жаңартуға жұмсауы мүмкін, бірақ Евродақты білесіздер, әлеуметтік көмекке көп қаржы бөледі, соғысқа, қаруға әрине тікелей көп ақша бөлмейтіні анық. Сондықтан Украина мүмкіндігінше тез үйреніп, мысалы дрондарды атып түсіретін дронды өңдеу ісінде де Украина алға кетті. Өйткені бір дронды атып түсіру үшін үлкен зымыран жіберу қалтасын көтертпейді. Сондықтан қазір Украина тарапы енді әлде де Ресейдің жерін атқылай беретіні сөзсіз. Әсіресе енді мұнай порттарын, мен айтып отырған, және одан да көп мұнай зауыттарын әрі қарай атқылай түседі. Енді жағдайдың бәрін біз бақылап отырамыз. Қазір айттым, Ормұз бұғазына қатысты, соның жанында қатысты күрделі мәселе әлі де тұр. Иран толығымен бұғазды жауып тастады, ал Трамп әрине бұны ары қарай қыспаққа алуы мүмкін, тағы дөрекі сөйлеп қорқытуы мүмкін, не болмаса сол Ормұз бұғазы жанында тұрған қаруын қайтадан іске қосып соғысты әрі қарай жалғастыруы мүмкін. Енді біз бұны бәрін анықтап көріп отырамыз. Сіздердің тараптарыңыздан комментарий өте қажет, және арнама жазылыңыздар. Ал мен келесі кездескенше деймін.